Бүгінде сексеуілі ағаштарын кесуге де, сатуға да заңмен тыйым салынған. Алайда орман отап пайда табатындар алқаптарға балта сілтеуден әлі тайынар емес. Себебі қызыл шоғының қызуы зор өсімдіктің өтімділігі жоғары. Қызылорда облысының тәртіп сақшылары өткен жылы сексеуіл саудалау бойынша 50-ге жуық іс қозғаса, табиғат қорғаушылар мемлекеттік орман қорына зиян келтірген 40 шақты деректі анықтады. Аймақтың құм көшкінінен қорғаныштық қалқаны саналатын сексеуілді аяусыз кесіп, сату жағдайлары заңмен шектелсе де, әсте тоқтайтын түрі жоқ. Кафе, дүңгіршек, жеке сауда орындарда жасырын саудаланады. Оған осы рейд барысында көз жеткіздік. Қарабазарда 5-6 сексеуіл сүрегі салынған әр қаптың құны 500 теңге шамасында. Полиция қызметкерлері ескерту парақшаларын таратып, ұсталғандарын жазаға тартқанымен заңсыз отын сату бизнесінен бас тартушылар азаймай отыр. 2017 жылдан бастап заңсыз сексеуіл сындырған үшін 47 дерегі анықталып, олар бойынша қылмыстық істер қозғалып, тиісті процессуалдық шешімдер барлығы тапты. Бәзбіреулер тәртіпке бас емей, тек пайда ойласа, орман шаруашылығы қызметкерлері өсімдік қорын молайтумен әлек. 1990 жылдардың басында 54 мың гектар жерге сексеуіл егу басталған. Қаржы тапшылығынан ол іс аяқсыз қалып, тек 2002 жылы қайта жалғасты. Ол ретте халықаралық ұйымдармен бірлесіп жүзеге асырылған жобалар жемісін беріп отыр. 2008-2014 жылдары Қазақстан Республикасының ормандарын сақтау және өсімін молайту деген үлкен жоба жүрді. Дүниежүзілік даму банкінің қарызы есебінен 57 мың гектарға дейін сексеуіл ағаштар егілді. 2017 жылы орман шаруашылығы мекемелерімен 10700 гектар жерге сексеуіл екпелері егілді. Оның 5000 гектары Арал теңіздің ұлтанында егілді. Сексеуілді сындырып сатқандар 200-ден 300 айлық есептік көрсеткіш шамасында айыппұл төлеп, 75 тәуліктік әкімшілік қамаққа алынады. Сонда да аймақтағы 2,7 миллион гектар сексеуіл алқабын қорғаушы орманшыларға тыныштық жоқ. Өйткені айналаны аш көздене торуылдап, түн жортып, балтасын ағашқа кезенетіндерге тоқтам болмай тұр. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтмамбетов, Қызылорда облысы, хабар 24.